Елімізде жедел жәрдем көлігінің жүргізушілеріне қатысты айғай-шу жиілеп барады. Олар науқас адамның өмірі үшін асығып, жол үстінде құстай ұшатыны түсінікті. Бірақ біреудің өмірін сақтайым деп, жол апатына ұшырап, қайғылы оқиғадан өзгенің өмірі қиылсашы. Қазақстанда бір жыл бұрын жедел жәрдем көлігі мен жеңіл машина соқтығысынан бір адам қаза болған еді. Шығыс Қазақстан облысында. Ұзаққа созылған даудың аяқталар түрі жоқ. Бұған дейінгі сотта жедел жәрдем жүргізушісі ақталғанымен қарсы тарап қайта шағым түсіріпті. Хочу сказать на решение суда, чтобы справедливо решили суд. Бұл жол көлігі апатынан көз жұмған бокс жаттықтырушысы Ғазиз Жакуповтың жұбайы. Жолдасым кінәлі емес, жедел жәрдем көлігінің жүргізушісі жазалансын деп облыстық сотқа әділдік іздеп келіпті. Қорғаушылар да бұған дейін өткен соттың шешімдеріне қанағаттанбай қайта шағым жасаған. Наше мнение, что данное решение суда было принято необъективно. Біз өткен соттың шешімдері объективті түрде қабылданбады деп санаймыз. Барлық дәлелдер дұрыс қаралмады. Осыған байланысты апелляциялық шағым жасап отырмыз. Қазір анық дәлелдерді алып келдік. Апат 2017 жылдың сәуір айының 29-ы күні болған. Жедел жәрдем жеңіл көлікті соққан, содан бері 3 рет сот өткен. Алғашында жедел жәрдем жүргізушісін кінәлап, 2,5 жылға абақтыға қамаған. Ол келесі сотта ақталып, 2 ай түрмеде отырып босап шыққан. 3-ші сотта Қайрат Каримовты жақтап, ісін дұрыс деп санапты. Алайда жәбірленуші тараптың талап арызынан соң облыстық сот істі қайта қарап жатыр. Я говорила о том, что сын погибшего работает в высоких кругах в Астане. Мен қайтыс болған адамның баласы Астанада жоғарғы жұмыста істейтінін айттым. Нақтыласам, құқық қорғау органдарының бірінде. Әскери шені де жоғары, сондықтан тергеудің тоқтатылмай істің сотқа жіберілуіне қандай да бір ықпал болды деп санаймын. Ал Қайрат Каримовтың жұмыс істейтін Глубокое аудандық ауруханасындағы жауаптылар сол кездегі жылдамдықпен қозғалыс GPS арқылы жазылып алынған. Жүргізушіміздің ісі жөн деп санайды. Осылайша 1,5 жылға созылған дауға қатысты бүгінде нақты шешім шықпады. Соттың келесі отырысы қазан айының басына қалдырылды. Жан Болат Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.